Қазақстанда дәрі-дәрмек тапшы. Фармацевттер қазір елдегі 6926 дәрінің небәрі 736-сы Еуразиялық экономикалық одақ ережелеріне сай. Қалғаны келесі жылдың соңында тыйым салынғалы тұр деп дабыл қағуда. Оған бірнеше фактор әсер етіп отыр. Ең алдымен Еуразиялық одақтың талабы дейді сарапшылар. Ал денсаулық сақтау министрлігінің өкілдері аймақтардағы департаменттерге дәрі жоқ деген шағымдар түспеген айтады. Қазіргі таңда осы уақытқа 121 дәрілік заты ол жаңағы арыз берілді. 2024 жылдың аяғына дейін 340 дәрілік берілу керек. Және қалған дәрілік заттар олар 25 жылдың жылға жоспарланып отыр. Бүгінгі таңда мынандай дәрі жоқ деген арыз келіп түскен жоқ. Ал дәрі ғана иелері қазірдің өзінде 200-ге жуық дәрілік зат айналымда жоқ екенін айтады. Олар халық дәрі тапшы деп департаменттерге шағымданбайды, елдің оған уақыты жоқ дейді. Дәрі тапшы ма жоқ па оны білетін дәріханалар өздері біледі. Фармацевттер осы бірінші тобта тұрған, сол кісілер біледі. 200-ге жуық препарат жоқ болды. Біреулері маркировка өте алмай жатыр, біреулері маркировка өтті, таңбалауды, біреулер тіркеуден өткен жоқ деген сияқты, сондай процестер өте көп болып жатыр. Сондықтан кезінде көп қылдырып әкелгеннің арқасында ол складтарда тұр, дәріханаларда тұр, сол запас қылдырып қойғандар соны сатып қазір неден амалдап жатырмыз дейік.